Баяғыда осы Алматыға келіп, тым жақсы КазГУ-ге оқуға түсейін деп тұрғанымды, мына әкемнің бүлдіргені. Медакадемияға алып барып, оның ішінде гинекологияны таңдап берді маған. Ойбай ай. Жоқ, әуелі уақытта қызық еді енді, құдай ай. Қазір мына шаршатты мына әйел деген. Мына әйелдер шаршатты. Бірінен соң бірің. Құдай ай, қой десең қоймайды ғой бұлар. Бірінен соң бірің деп келеді де тұрады адамға. Қой дегенде қоймайды ғой бұлар. Мынау не мынау, мынау? Қарашы мына. Тізіп, тізіл. Мынау неге бұл шапалақта болды? Бәрің Рұқсат бекен. Айттым ғой, мінекей кіріп алып, содан кейін отырып жайғасып алып, рұқсат бекен дейді бұлар. Сәлеметсіз ба? Амансың ба? Настроениеңіз жоқ болып тұр ғой. Настроение қайдан болсын? Бірінен соң бірің келесің деп тұрасың. Мына кіші қарашы мына. Үстімізге киіп алған халатты қарашы мына. Алатын ақша жоқ. Медсестраныкін киіп алдым ақыр аяғында. Оф, айналайын. Сіз айтпағанда байқап тұрған жоқпын. Фамилияң кім? Фамилияң. Фамилияңды айтшы маған. Қоянбаева. Ой, немене сонша байқайлайсың? Қоянбаева болса қараймыз ғой қазір. Қоянбаева, қоян. Қопаргүл ме? Тап солай, жолдас дәрігер. Ой, шырағым. Ой, мен саған айтқан жоқпын ба? Енді саған бала көтеруге болмайды деп, а? Ой, нағылған адамсың тұр, мына көр, мына қарашы, мен саған айттым ғой, бала көтеруге енді болмайды деп. Ай, мен емес қой, ағай. Ендігі мен ба? Үйдегі ініңіз емес па? Офицер ініңіз. Той солдат. Күйеуің деген военный болған жаман екен. А? Бірдеңе болса болды, смирно дейді, қата қаласың. Одан кейін ложись дейді, жата қаласың. Құттай қарсылассаң болды, форма одежды номер 1 дейді. Бітті шаруа сосын. Әй, өзі қайда өзі? Шақыршы өзін. Мұнараға шақыршы өзін. Иттерсін басына қаптайын қазір. Шақыр, шақыр. Полигонға кетті. Қайда кетті? Полигонға кетті. Той, сол да бір полигон, полигон. Әй, сен өзің қашан босануың керек еді өзің? А? Мынау сенің, ойбай ау, мынау несі? Ой, мынау сенің өзің нешінші балаң мынау? А, қазір санап алайын. Ойбай, санап алайын дейді. Ал, сана. Так, бірінші. Ефрейтор Құдайжан. Сержант. Прапорщик. Лейтенант. Старший лейтенант. Капитан. Құдайжаным майорым. Подполковник. Полковник. Мә, ағай! Не болды? Аман есен осы баламды босанса, күйеуім деген генерал-майор болады. Мә саған. 10-шы балам. Әй, генерал-майор болады. Әй, айналайын, әй. Мен саған айтып тұрмын ғой, айналайын ау. Енді саған бала көтеруге болмайды. Мына асқазаның қырылған, бөтекең жырылған, қабыртқан қайысқан, бел омыртқан майысқан, асқазаның жыртылған. Мына қарашы, мына, мына, мына. А, қалай сендер, қалай түсіндіруге болады, а? Мына өзі қашан босануың керек еді, мына қашан босануың керек мына? А? Неменеге қарап? Қорқытып жібердіңіз ғой, ағай. Санап алайын қазір қашан босанатынымды. Так, Төз, сен жаңа ғана санадың ғой балдарыңды. Мен срогымды санап алайын, қашан Ал, сана. Так, өзімнің есебім бойынша 2005 жылдың қаңтары. Иә? Ай! Шырағым ау, сен немене пілдің етін жеп қойған жоқсың ба? Жоқ. Ай, мүмкін анау капут болып қалған жоқ па екен анаң? Жоқ, өйдемеңіз ағай. Тірі, жыбырлайды. Ай, бұл қалай сонда? Тебет жақсы. Ол деген сөйлеседі әлі. 2005-тен бері енді 3 жыл болды ғой. Ой, айналайын ау. Тісі шықты, ағай. Қой, ей. Шашы бар. Әңгімелеседі бізбен. Ойбай, айнаға қарап тұрып тарайды шығар шашын бүйтіп. Иә. Тек шықпайды. Құртып Көз болды көрмейді. менің діңкемді. Шықпаймын дейді, болды. Ай, құдай ай, сендер ақ мені құртып болдыңдар ау. Енді қайтем, ағай? Мен қайдан білейін, қайтем? Ана аулаға әулие әмбиелерге барып көрдің бе өзі? Бәріне бардым ғой. Олар не деп жатыр? Олар айтады, бұл ерекше бала дейді. Қой, ай. Ол деген өте сондай вундеркинд дейді ғой. Айналайын, өндер. А, сіз ана неңізбен сөйлесіңізші. Немен? Неңізбен ана. Неңізбен сөйлесіңізші. Сотовый менде жоқ қой, сотовый қаяқтан болсын менде жоқ. Ой, қазір өзім сөйлесем. Той, мынау өзім сөйлесем деп. Алло. Алло. О, вне зоны опять. Қоя ғой енді құрсын. Тыс Вне зоны. жерде. А. Сіз ана неңізбен сөйлесіңізші. Неңізбен сөйлесіңізші. Немен? А, тыңдайтыныңызбен. Ой, құдай, панидоскоп десейші, Е, айтшы. маған бәрібір ғой. Ә, бала. Ей, бала. Не? Шық. Шықпаймын. Ұрсыңызшы, шық деп. Әй, айналайын ау, сен мына шешеңді аясайшы, айналайын ау, шық. Шықпаймын. Ән? Ой, айналайын ау, мынау жарық дүниеге шығуға неден қорқасың, ай? Қорқатын мәселе көп. Не болды? Жаудан да, даудан да қорықпайтын қазақ еді. Енді қорқынышым көбейіп тұр. Астапыралла. Балаларын бесікке бөлемеген елден қорқам. Немерелеріне ертек айтып беретін әжелердің жоқтығынан қорқам. Астапыралла. Қолдарына кітап алмайтын жатып ішер жалқау балалар өсіп келе жатыр, содан қорқам. Астапыралла. Қолына қылыш берсең, басын шабуға дайын тұратын қатыгез ағалардан қорқам. Астапыралла. Шықпаймын. Мынауың сымбылдап тұр ғой. Енді бірдеме қылыңызшы, шешін. Ә, бала, сен давай сымбылдама, давай, шық. Сымбылдамасаң, сымбылдама. Ой, қорқақ. Өзің қорқақ. Ой, сүмек. Өзің сүмек. Ой, сүмек. Өзің сүмек. Ә! Тұра тұрыңыз. Баламның нервісіне тиетініңіз не? Адамды мазақ қылып тұр ғой мынау. Айқайламаңыз, жайымен сөйлеңіз. Так. Алло, ай бала. Не? Айналайын, мен саған бар ғой. Кәмпит, печенье, торт алып берем. О, торт алып берем. Мені кәмпит беріп алдай алмайсың. Маған екі ақ нәрсе керек. Ойбай ау, не керек айтсайшы, айналайын, тауып береміз ғой. Бірінші, ана бар ғой, қазақ қазақпен қазақша сөйлесін, иә ма? Сөйлейді. Сөйлейді. Қазақша сөйлейді.